Мойындайықшы, біз көп әрекетті ойланбай жасаймыз. Төлей алмайтын несие аламыз, қарызға батамыз, кейде ақшамызды есепсіз жерге шашамыз. Алайда көп адам шашылған шығын өзінің ішкі бейнесі екенін ойламайды. Қазақта ас көп болса, кәде көп деген сөз бар. Соңғы жылдары халық есепсіз ас пен тойдың әлегімен әуре болған жасырын емес. Біреу байлығын жаһанға жар салғысы келсе, екіншісі жұрттан қалмаудың амалын жасауда. Сонымен қазіргі той өткізу мәдениеті қуанышты бөлісу ме? Бәсеке ме? Әлде бос мақтан ба? Қайсы болса да отбасы бюджетіне біршама шығын әкелетін сөзсіз. Той жасайтын адам да, тойға баратын адам да ұятқа қалмауы керек. Жұрт не дейді? Қазақтың қанына сіңген осы бір ұғымның қаншалықты маңызы бар? Бүгінгі бағдарламада. Қазақтың тойы бітпесін. Кез келген бас қосуларда еститін бұл сөздің астарында әр шаңырақта бас қосуға себеп көп болсын. Той көп болсын деген мән жатса да, бүгінде бұл сөзді көпшілік қалай түсініп жүр. Статистикалық мәліметтерге көз жүгіртсек, 2019 жылы Қазақстанның халқы ең көп шоғырланған оңтүстік аймағында әр апта сайын орта есеппен 500 той өтіп отырған. Соның ішінде көш бастап тұрған оңтүстік Қазақстан, Жамбыл, Қызылорда және Алматы облыстары. Өзбекстан парламенті үйлену тойын, мерекелік шаралар және жерлеу рәсімдерін ретке келтіретін заң жобасын бекіткен. Жаңа ережеге сай Өзбекстандағы барлық той жиындар кешкі 18:00 мен 23:00 арасында өткізілуі керек. Ал шақырылған қонақтардың саны 200-ден аспауы тиіс. Үйлену тойының қонақтары 250-мен шектеледі. Осындай заң біздің елге қаншалықты қажет? Халық пікірін білейік. Шектеулер керек, оған қосыламын. 250 адам болса, оған мен қосыламын. Сонда шектеулер керек. Қазаққа ондай заң қажет жоқ. Өйткені бізде неше түрлі тойлар ұйымдастырылады. Сонда той деген сияқты мысалы. Оның өзіне мысалы қазақ негізі тоймен танылған ғой. Өзбекстанда 250 адамға ғана той жасауға болатын болса, қазақ 40 күн, 30 күн ойын, 40 күн тойын жасаған, кең даланы жайлаған, қарсы келген дұшпан алдына салып айдаған, қазір Бағдәулеті кернеген, ғарысқа қолын сермеген, көк туын ғарысқа апарып келген қазағымна тойда гранд шиц қойып ол дұрыс емес. 50-ден аспаса жетеді ғой. Соны керек-керек адамдар ғой сол. Тойға жіберген ақшаны оданша бір жаңағы ипотекаға, үйге, үй алуға мысалы, или жаңағыдай сол ақша бір шетелге қыдырып қайту деген сол дұрыс болатын сияқты. Үнемдеген дұрыс деп ойлаймын. Осы той жағынан, жаңағы осындай қыдырыстардан, үлкен қаржы жұмсалатын жерлерден. Бұндай заң шығарған менде оны енді адамдар тыңдамайды деп ойлаймын мен. Өйткені ол мысалы бір жағынан ондай заң шығару адамның құқығын шектеу болып табылады. Қазақ өзі ежелден тойшыл халықпыз ғой. Той халықтың қазынасы дейді. Сондықтан мен ойлаймын, той ол керек. Той болған жақсы деп ойлаймын өзім. Әрқашан той болсын. Той әуресімен той шығынын мойнына көтермеген отбасы жоқ. Туған туыс пен дос жаранды қуанышқа жинау әр қазақ отбасының басынан өткен жағдай. Сондықтан да тойға шашылу мәселесіне көз қарасты өзгеше. Дегенмен қазақтың салт-санасын зерттеп жүрген мамандар, той ол халық мәдениетінің көрінісі және қуанышпен бөлісуге ешкім шек келтірмеуі тиіс дегенді айтады. Сараш Сағиқызы, этнограф, педагогика ғылымдарының кандидаты. Тек қана қуаныштың көрсеткіші деп айтуға болмайды. Бұл халықтың мәдениетінің көрсеткіші. Халықтың салауатты өмірінің, халықтың әл-ауқатының деңгейін көрсететін бір шара бұл той. Той дегеніміз ол үлкен мәселе. Той бұл тәрбие мектебі, той бұл салт-дәстүрлердің сақталатын орны. Той дегеніміз жалпы ұлттың бір пахуаттылығы мен берекелі өмірінің бір көрсеткіші, көрінісі. Оны ешкім халықты адамзат жаратылғалы олардың қуануына, қуанышын көппен бөлісуіне ешкім қарсы болмақ емес. Ол адамға қуаныш сыйлайды, сондықтан қуаныш сыйлайтын нәрселердің барлығы адамзатқа жат емес. Фариза Байелі, той ұйымдастырушы. 8 жылдан бері 200-ден астам той ұйымдастырған. Той деген ол әурешілік деген ол бос әңгіме. Той деген әуелі ол садақа, мысалы қанша адамды тамақтандыру
қанша адамға сол күні көңіл күй сыйлау, естен кетпейтін кеш сыйлау, оның барлығы мысалы той ұйымдастыратын адамдардың еншісінде. Сонша адамның алғысын алады. Әдемі естеліктер. Екіншіден, иә, ол алыстан ұзақтан көрмеген туысқандардың кездесуі. Үшінші жағынан той ол бізде әрине ол куәгерлік. Мәселен, мына отбасы мысалы құдандалы болды, осыдан қыз ұзатылды, мына жақта қыз соның қызын алып үйленді деген сияқты қаншама адамның алдында ол куәгерлік. Сондықтан біз тойды көбіне білмеймін, әйтеуір ел іш пысқан елдің бәрі тойға қарай әңгіме айта бастады, посттарды көбейте бастады, бірақ шын мәнісінде астарын түсіну керек. Бүгінгі кейіпкеріміз Жаңылхан апа да осы пікірде. Себебі халықтың салт-дәстүрінің ең озық үлгілері тойда ғана көрініс табады. Және бұл халық дәстүрін ұрпақтан ұрпаққа жеткізуге мүмкіндік беретін бірден бір шара. 4 қыз, 2 ұлым бар. Кіші ұлымды былтыр үйлендірдім. Неке? Жас келінім қолымда. Жыл сайын той өткіземіз. Кредит алсақ та той жасаймыз ғой қазақтар. Әлгі қоржын апару, сырға салу. Құдалық деген онсыз қазақтың тойының сәні жоқ қой. Сондықтан жылына бір екі қабат той жасаймыз. Мына жерде міне қыздарымның тойы. Мынау міне балам кішкентай ұлын 2 жаста өзі органда істеп пенсияға шыққандағы үлкен той жасаған кафеде. Енді бұл кісі бұрыннан келе жатқан жасы үлкен апамыз. Көп жағдайда енді біздің қазақтың менталитеті дейміз, діліне мынау жасы үлкен кісілердің салт санасына ол той жасау деген нәрсе міндетті түрде сіңген. Ол сүндет той, тұсаукесер, кейін мектепке баратын кезде тіл ашар, мектеп бітіргеннен кейін үйлену той, ұзату той, бұл барлығы біздің мынау қазақ халқының психологиясында ол міндетті түрде жасалу керек деп есептеледі. Бірақ енді қазір заман бөлек, нарық заманы, әрбір нәрсе ол ақшаға кеп тіреледі. Дәлда Сақтаған қызы, психолог, ғалым, Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетінің оқытушысы. Той негізі, той мына қазақи менталитетімізде бұл болмысымыздың, барлығымыздың және жан-жағымыздың кеңдігін, яғни генофонның дұрыстығын, тектіліктің көрсеткіші. Тойда тума-туыс, ағайын, жекжат, барлығымен қарым-қатынасы жақсы, барлық адамдардың ол адам туралы жақсы ойы, пікірі бұл адамның қоғамдағы статусын көрсетеді. Дегенмен бұған қатысты экономистердің өзіндік пікірі бар. Олардың пікірінше той шығыны ақталмайды және отбасылық бюджетке кері әсерін тигізеді. Мақсат Сералы, экономист, маркетолог, Алматы қаласы кәсіпкерлер палатасының сарапшысы. Қазақ халқы, өзіңіз білесіздер, ол салт-дәстүрді қатаң ұстанатын халықтың бірі болып есептелінеді. Сондықтан бұл салт-дәстүрдің барлығы қазіргі таңда экономикалық тарапынан толық шығындар. Сол жағынан қызды ұзату немесе баланы үйлендіру, салт-дәстүр ұстану, кейін тағы да мәселелер, олардың барлығы отбасылық бюджетке өте қатты әсерін тигізеді. Қазіргі жағдайдың өзінде, мысалы бізде өзіміз білеміз, көптеген тауарлардың бәрі импорттық болып есептелінеді. Сондықтан олардың өзіндік құнының өзі жоғары болып есептелінеді, ал ол тікелей біздің жаңағыдай отбасылық тойды шығындау барысында әсерін тигізеді. Мысалы туған күн болса, обязательно бір қойсын. Мысалы ана күні 2 келінім туған күні болды. Бір қой сойдық. Міне, бүгін тағы бір қой сойдық. Бала шағамыздың басын қосып. Тойсыз қазақтың күні күн емес қой. Тойда жиналғанда туған туысқаныңды көресің, көңілің көтеріледі. Бұл кісілер міне осы тойда болдық 1-2 жыл бұрын. Міне өмірден өтіп кетті. Былтырғы көрген кісілер биыл жоқ. Қалай дегенмен де той алдымен психологиялық фактор. Бұл мәселеге қатысты жастардың да пікірін естідік. Көпшілігі тойға қарсы. Тойсыз ақ неке қиып бақытты болуға болады деп есептейді. Алайда ата-аналарының асып кете алмайды. Осыған қарабақ той үлкендер үшін психологиялық қажеттілік деп айтуға болады. Бұны психологиялық тұрғыдан бұрын этномәдени тұрғыдан түсіндіріп кететін болсақ, той жасау деген бұл адамның өміріндегі бір есеп берудің бір түрі ретінде қабылданады. Той жасағанда той иелеріне әрқайсысы
тілегін айтып, ниетін айтып, өзінің маңыздылығын көтеріп жатады. Ол шындыққа сәйкес келсе де, келмесе де. Міне сол шындыққа сәйкес келсе де, келмесе де, өзінің маңыздылығын көтеруге ұмтылыс жоғары болған кезде адамдар сол той береді. Тойды шында да қатты сағындық. Құдай қаласа, менде міне ұлымның ұлдары міне нені университетті бітірді, дипломын алды. Құдай қаласа, мына коронавирус қарап отырмыз, әйтпесе үйленек дем. Ең аз дегенде тойға шындап келгенде 2-2,5 миллион ол средний, біз сияқты адамдарға средний баға. Мысалы, қызым кеп бір алтыным береді. Ұлым кеп бір көмегім береді. Жалғыз мен өзім 2-2,5 миллионым қайда жетеді? Кейде барлар малын шашып, байлығын шашып жатса, кейбіреулер соған жете қабылды нәрсе жасайым деп қарызданып, жаңа аттыға еремін деген жаяудың тірлігі сияқты көп зардап шегіп қалатын жағдайлар бар, мынау неге қарызға кіріп кететін мәселелер бар. Сол енді бір осы заманда, нарық заманында, біздің жаңа дамудың, экономикалық дамудың жаңа сатысына бара жатқан заманда бір заңмен реттелген дұрыс сияқты. Қазақта аттыға ілесемін деп жаяудың таңы айырылыпты деген әдемі сөз бар. Бұл шамасы жоқ бола тұра көштен қалмайын деп тыраштанған ағайынына дана халықтың ескертуі. Шынында да жағдай жоқ адамды қарызданып, қауғаланып той жасауға ешкім міндеттемейді. Өткен әркім жалған намыстан бойын аулақ ұстап, көрпесіне қарай көсілсе, дағдарыс пен күйзелістің ауылы тым қашықта болар еді. Айда Сейіт тұрмысқа шыққан кезде ата-анасының да ата-енесінің де тойға шашылуына қарсы болған. Осы Алматы қаласында жолдасым екеуміз танысқан болатынбыз. 2018 жылы үйленуге шешім қабылдадық. Сол үйленетін жылы екеуміз келіскен болатынбыз. Пәтер ақысына, пәтер жалдап тұрғанша, одан да пәтер алайық тойдың ақысына, немесе өзіміздің бір бизнесімізге сол тойдың ақшасын салайық деп. Бірақ ата-анамыз, екі жақтың ата-анасы келіспей, біз 2018 жылы той жасадық. Негізі тойдың болғаны жақсы ғой, себебі қазақ болған соң ба, бір ол бір қуаныш деп өзім есептеймін. Бір жағынан қатты қуандық той болғаны, ол бірақ 3-4 сағатта өтіп кетті. Күйеу жігітте қалыңдығын қолдап, үй үлкендерін барынша ақшаны үнемдеуге шақырған. Бірақ қазақы салтанатын аттап кете алмай, бүгінде соның салдарынан зиян тартып отыр. Қазіргі таңда мысалы өзіміз пәтер жалдап тұрамыз. Қазір ойлаймын, одан да сол 2 жыл бұрын бізге айтқанда, өзіміздің ата-анамыз келіскенде, керісінше пәтер алар едік пе деп. Қазіргі жастарға да бір айтарым, ақшаны оңды солды шашқанша, одан да сол ақшаны жинап, кішігірім той өткізіп, өзінің жақындарының арасында ғана өткізген дұрыс деп ойлаймын. Басқалар не дейді деген пікір, сол пікірге көбінесе алаңдап жатады көбі. Дәстүрге балап, қазақтың салт санасын дәріптеу өз алдына, оны өмірде қалай қолданып жүрміз? Болашақ отбасына зиянын тигізбейміз бе деген мәселе өз алдына. Үйлену тойына тоқталатын болсақ, бұл жерде маңыздылық ол тойдың әр түрлі жағдайдағы мына ерекше жаңағы фейерверкпен өтуі маңызды емес, уақытша эйфория емес, оның құда жекжат болып, екі жақ бір-бірімен сый жоралғысымен алмасқанда, ол қыздың басқа жұртқа барған кезде қыз үшін жауапты болатын нақты адамдарды бекіту. Егер бір жағдай болатын болса, ара түсіп, содан жауап алатындай. Ал және жігіт жағынан да бір-біріне міндеттемелерді алу болып есептеледі. Қазіргі таңда той жасау, тойды өткізу мәселелері жастар арасында өте қатты белсенді емес. Жастар қазіргі таңда тойдың орнына шетелге шығып келу, демалып келу, оқу, немесе жаңағыдай өзінің алғашқы пәтеріне жарна құю мәселелері соларды толыққанды қарастырып жатыр. Және бұл дұрыс шешім деп ойлаймын. Мысалы сол екі отбасына кем деген кезде 4-5 миллионға той жасағанша, сол жас отбасына белгілі бір деңгейде жаңағыдай пәтер алуға алғашқы жарнасын құйып беруге, немесе жаңағыдай шетелге оқуға жіберуге, немесе шетелге демалуға жіберу деген секілді альтернативалар көбейіп жатыр. Шілде ғана той, үлкен той болсын, мерей той болсын, енді несиеге алып, ақша алып жасаған дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені
әрине ешкімнен қалғысы келмейді ешкімнің. Бірақ соның өзінде арғарай ол несиені төлеп, сол 5 сағаттық қуанышқа бола тойдың несиесін алу деген өте дұрыс емес деп ойлаймын. Менің ата-енем, өзімнің туған әке-шешеме мен алғысым шексіз, себебі ол кісілер біздің сол қуанышты күнімізді ұмытылмастай етіп өткізді. Бірақ сол кезде ол кісілер келісім бергенде, шынымен де қазір жас отбасына керісінше тірек болып, қазір пәтер жалдап жүрмес едік пе деп бір сондай ойлар келеді. Несие алып той жасау, бұл 1-2 сағатты қуаныштан кейін былық пен батпаққа бату деген сөз. Біреудің жағдайы бар, біреудің жағдайы жоқ. Жағдайы бар адам 1000 адам шақырып той жасады делік. Ол сол арқылы мінекей мен жасадым, қолына келсе сен де жасап көр деген челленджді автоматты түрде жолдайды. Мұны көрген әрбір қонаққа мен сенен де асып түсемін деген ой келуі мүмкін. Бұл психологиялық фактор. Алдымен қатардан қалмауым керек, содан кейін асып түсуім керек деген ой бірінші орынға шығып, кредит алып жанталасады. Тойдың негізгі, мына тойдың өзі болашақ ерлі-зайыпқа туылы жаңадан құралған отбасына үлкен өмірге қадам алғанда бата алудың жарысы деп айтуға да болады. Бата алу керек. Ал бірақ қазіргі тойлар өзінің негізгі функциясынан құда жекжат болып, екі елді елдестіріп, біріктіретін, бата беретін және үлкен өмірге сый кәдімгі үлкен бағдар беретін шара деп қабылдану керек. Ал қазіргі таңда ондай емес, адамның эгоистік, эгоцентристік өзінің ой-пиғылының өте жоғар болып кеткендігі соншалық, адамдар ол міндеттемені маңызды қылмайды, сол кездегі асып басқалардан артық екендігін көрсетуге ұмтылсын ғана көрсетеді. Алматы қаласының тойханаларында орташа баға адам басына шаққанда 5000 мен 25000 теңге аралығын құрайды. Бір тойға кемінде 100 адам шақырылады. Ал тойханалардың сыйымдылығы 500-700 адам екенін ескерсек, 100 адамдық той ол жай құдалық немесе мерейтой ғана болуы мүмкін. Соның өзінде бұл қарапайым шығын отбасына 500 мыңнан 3,5 миллион теңгеге түсуі мүмкін. Ал қымбатырақ мейрамханаға алматылықтар 2,5-нан 17,5 миллион теңгеге дейін ақшасын тастап кетеді. Оған тамада, музыкант, киіт сияқты шығындардың 1 миллионнан 2 миллионға дейін шығын шығарады. Ал қосымша әншілер шақырған жағдайда әншінің гонорарына байланысты тағы да қомақты қаржысынан қағылады. Өнінде мүмкін емес. Неліктен? Өйткен той қазір қанды өзін өзін ақтамайды. Мысалы ғана Алматы қаласы немесе Астана үлкен қалаларда алып қарайтын болсақ, шағын ғана тойдың өзін жасауы сол ресторандарда, қонақ үйлерде болсын. Адам басына шаққан кезде 15 мыңнан жоғары. Адам басына шаққан кезде. Сіз тойға кем деген кезде 100, 200, 300 адамға дейін шақырасыздар. Ол тек қана жаңағы қонақ үйді немесе ресторанды жалға алу мәселесі. Одан кейін ішінде тамақ мәселесі бар жаңағыдай. Ішіп жейтін нәрселері бар, еті бар деген секілді. Олардың барлығы ресторандар дайындамайды. Орсыз арнайы өзіңіз алып келуіңіз керек. Оның барлығы тағы да бір адам басына шаққан кезде 20-25 мың теңгеге алып келеді. Ал біздің қазіргі таңда мен байқаған тойда ондай қаражатты сыйлау, тойда ондай қаражатты қайтадан қайтарып алу жоқ деп айтсақ болады. Мысалы біз соңғы біраз адамдармен сөйлескен кезде тойдың тек қана 1/3 ғана ақталып жатады. Сондықтан қазіргі таңда тойды үнемдеу өте қиын. Бұл сандарға қарап, соңғы уақытта тойдың қуаныш бөлісу емес, бәсеке болып кеткенін алға тартқандар да көп. Себебі бұл жерде психологиялық та фактор басым. Жеме-жемге келгенде көрпеңге қарай көсіл деген жайына қалады. Той дүркіреп өтеді де кетеді. Той әлбетте өз-өзін ақтамайды. Ақтайтындар сирек. Бұдан кейін той өткеннен кейін барып көп адамдар естерін жияды. Алда 5-10 жыл кредит төлеу, қарыз, ұрыс-керіс, ажырасу мәселесі шығады. Бұл көп қазақтың басынан өткен классикалық сценарий. Той жарыстың ақыры деген осы. Той өткізгеннен кейін сол кеткен шығынға жастарға шетелге демалысқа жолдама сыйласа немесе пәтер алып берсе, соның пайдасы көбірек болары хақ. Адамда қаншалықты баршылық, молшылық болған сайын, адамда тәкаппарлық пен менмендік және басқалардан өзін артық көрсететін нәрселерге ұмтылыс жоғары болады. Ол болған сайын бола берсін деген біздің табиғи жаратылысымыздың ерекшелігі бар. Осы жерде санасы терең, ойы терең адам ғана оны дұрыс бұрысын түсініп тоқтай алады. Той жасайтын отбасына үлкен шығын дедік. Ол келетін адамға да оңай емес екенін жоғарыда сарапшылар айтып кетті. Ал осы той индустриясының ел экономикасына қаншалықты пайдасы бар? Маманның пікірін білейік.
той мәселесінде, мысалы, ол қызмет көрсету, ол бір тұрған индустрия. Бұл жерде, яғни, өзінің табыс тауып отқан адамдарда саны көп. Бірақ бұл жерде ұмытылатын нәрсе, айта кететін нәрсе, сол тойханалар болсын, сол жаңағы тамада әншілер болсын, немесе сол тойда қызмет көрсететін адамдар болсын. Қаншалықты мемлекетке салық төлеп жатыр? Келелікті мемлекетке салықтық түсімділіктер әлі ол жағынан жұмыс жасалу керек. Енді бұны түсіну мемлекет қазіргі таңда әрине, әр тойда андып жаңағыдай, әр тойда осынша табыс түстің, сен осыншаға келістің деген секілді ондай шарттарды қоя алмайды. Бірақ сонда да жаңағыдай тойда, той бизнесінде жүрген азаматтарға кең көлемді салықтық жайлы, азаматтық борыш жайлы, сол жайлы салықтың түрлері жайлы түсіндірулер жүргізу керек деп ойлаймын. Той халықтың қазынасы. Бұл қазақ үшін аксиомаға айналған бұлжымас қағида. Қазақтың тойсыз отырмайтыны да, туған туыс, дос жаранға дастархан жайып бата алмай қоймайтыны да бүгінгі пандемия жағдайындағы шағын отырыстар көрсетіп отыр. Қаржы мамандары да, той ұйымдастырушылары да осы пікірмен келісе отырып, тойды үнемді өткізудің жолдарын ұсынады. Міндетті түрде есеп керек. Мысалы, ол бірінші жағдайда сіз тойды жоспарлауыңыз керек. Тойдың нақты бюджетін бекітуіңіз керек. Ол нақты бюджетті бекітетін кезде сіз өзіңіздің жинаған қаражатыңыз нақты қолыңызда бар қаражатты есептелуіңіз керек. Яғни сол қаражатқа, қолыңызда қаражатқа барынша той жасап жасауға тырысу керек. Қазіргі таңда несие алу немесе несиеге той жасау ол актуалды емес. Ол өзінің деңгейін жоғалтқан. Ол сіз несиені мысалы өздеріңіз білесіздер, қазір банкке барсаңыздар 2 миллион түсіп 4 миллион қайтарасыздар. Ол сәйкесінше сіз тойға 2 есе өзін ақтамады деген сөз. Үстіне бір 50 мыңдай артық төлеп, одан да сол саланың маманына жүгінсеңіз, сізге бәрі жеңіл түседі. Жақсы тамада, мысалға, я, сізге 10-15 тамада ұсынады, жүргізуші ұсынады. Онымен кездестіреді. Онымен жаңдай сіздің қай жақтансыз, соған байланысты, сіздің туған жеріңізге байланысты сізді табыстырады. Яғни әңгімелеріңіз бір, яғни сөздеріңіз бір. Соның барлығы адамға әсер етеді, тойға әсер етеді. Мәселен, бір Шымкенттің тойына мен батыстың жігітін әкеп қоямайын ба? Сол сияқты бұл өте үлкен сала, және өте тиянақтылықты қажет ететін сала. COVID-19 пандемиясының салдары той саласына қатты әсерін тигізгені рас. Бүгінде тамада мен әншілер ғана емес, мейрамхана иелері мен ондағы қызметкерлер де табыссыз қалды. Әсіресе тойдың қызатын шағы жаз бен күз айларындағы шектеулер бұл бизнес түрінің бағасына да, жалпы оған деген халық көзқарасына да әсерін тигізбей қоймады. Дәп қазіргі таңда той жасауға, оның жасауына мен қарсымын түбегейлі. Мейлі 20 адам, мейлі 30 адам, енді 50 адам туралы айтпай-ақ та қояйық, да? Мен өзім ұйымдастырушымын, осы салада 8 жыл жұмыс жасаймын. Қазір мен ешқандай жарнама қосып жатқан жоқпын. Мен той жасауға тіпті ниет білдіріп тұрған жоқпын. Мысалға, тіпті маған келіп ақша берем десе де, мына тойымыз жасап бер десе де, мен оған қарсы болам. Өйткені маған үлкен кісілердің өмірі қымбат. Мысалы, бір тойда 10 адам ауырып қалуы мүмкін. Және тойға көбіне үлкен кісілер береді. Ол кісілер бата беру үшін келеді. Сондықтан оның жауапкершілігі өте ауыр. Әрине тойдың болмағаны өте қиын. Бір шетінен біздер сол тойдың арқасында жанымызды бағып отырмыз. Осы індет толығымен аяқталып елімізден жаманшылықтың бәрі кететін болса, қайтадан той саласы қайтадан жалғасса, бәрі жақсы болады деген ойдамын. Дегенмен бүгінгі таңда қазақтың ұлт менталитетімен байланыстырылатын психофакторлар үрдісі бұзылуда. Оған бүгінгі заман талабы мен өскелең ұрпақтың санасы әсер етуде. Алтайдың өзінде қанша той болған жоқ, соның өзінде біраз халық тәртіпке келіп қалған сияқты. Балаларына көбірек қарап, адамдар балаларымен көбірек жұмыс істеп, балаларымен әңгімелесуге, балаларының тәрбиесіне қарауға мүмкіндік алды. Және оған басқаша көзқараспен қарады, өзінің тапқан табысын дұрыс реттей алды деген сияқты. Қазіргі таңда пандемия кезі барлық қазіргі таңда секторды орын-орнына қойып берді деп айтсақ болады. Тура бұл отбасы жағдайына да байланысты. Отбасында адамдар өзінің құндылықтарын сезіне бастады. Қазіргі таңда той бірінші деңгейде емес, және ол үштікке де кірмейді. Еуропалық стильге біз көп келе жатырмыз қазір, және оған келеміз. Ол тойдағы үнемдеу, адамды аз шақыру, біз оған ерте ме кеш пе келеміз. Оны біз алып келетін экономикалық жағдай емес, бұны алып келетін қазіргі жастар. Той
той жарыстырмай, ғой жарыстырайық дегенде өткен ғасырда Ахмет Байтұрсынов та айтқан. Бір ғасырдан астам уақыт өтсе де ахаңның осы сөзі әлі күнге дейін өзектілігін жоғалтқан жоқ. Той бардың малын шашат, жоқтың артын ашат деген мақал да халықтан шыққан. Шашылмаңыз. Сіздермен бірге болған Ербол Азанбек, сіздің жеке қаржы кеңесшіңіз. Эфирде кездескенше.